Күздің соңғы күндері Бейбіт Көшқалиевтің «Қайтесің өзгені» бейнебаянын рекордты 4 айда миллион көрермен тамашалады деген едік. Ауыз жиып үлгермей жатып, оның жетістігін еселей түскен әншілер табылды. Біздің арнаның YouTube каналында осындай аз уақытта алғаш рет миллионер атанған жұлдыздар ол Ерке Есмахан мен Төреғали Төрәлі. Кел, сырласайық, кел, сырласайық, ей, қосылған солай көнеміз. «Алло» әніне түсірілген бейнебаян 29 қараша күні арнамыздан алғаш рет көрсетілген еді. Оны небәрі 17 күннің ішінде миллион көрермен тамашалапты. Осылайша, үздіктің өзін басып озған үздіктер анықталды. Енді өзге әншілерге бұл жетістікті қайталау қиынға түсетіні сөзсіз. Естеріңізге сала кетейік, Төреғали мен Ерке төртінші миллионер. Бұған дейін бұл атақты иеленген Бейбіт Көшқалиев, Қайрат Байекенов пен Формат тобы және де Серік Ибрагимов. Бұлардың қатарына бүгіннен бастап қосылған әншілерді құттықтаймыз.